21 ғасырда ашылған ең ұтқыр бес ғылыми жаңалық қандай? 21 ғасырда адамзаттың дамуына ең үлкен серпіліс берген ең ұтқыр, яғни қоғамға кең әсер еткен, өмірді түбегейлі өзгерткен бес жаңалықты былай атап көрсетуге болады. Бірінші. Смартфондар мен мобильді интернет. Телефон тек қоңырау шалу құралы емес, әмбебап қалтадағы компьютерге айналды. Қолданбалар, мессенджер, навигация, әлеуметтік желілер бүкіл өмір салтымызды өзгертті. Екінші. Жасанды интеллект, AI және машиналық оқыту. ChatGPT сияқты тіл модельдері, бейне дыбыстану, деректерді болжау, денсаулық, бизнес, ғылым саласында төңкеріс жасады. Олар көптеген мамандықтың сипатын өзгертуде. Үшінші, әлеуметтік желілер, Facebook, Instagram, TikTok. Адамдардың қарым-қатынасы, ақпарат тарату жылдамдығы мен саясатқа ықпалы өте зор. Олар жаһандық коммуникацияны түбегейлі өзгертті. Төртінші, электромобильдер мен қайта зарядталатын энергия технологиялары. Тесла бастаған бағыт экологиялық таза көліктер дәуірін бастады. Күн, жел энергиясының арзандығы энергетика нарығын өзгертті. Бесінші, геномды редакциялау, CRISPR-Cas9. Гендік ауруларды емдеу, ауыл шаруашылығында төзімді дақылдар шығару мүмкіндігін ашты. Ол медицинадағы ең революциялық жетістіктердің бірі. Бұлардан бөлектеуге болатын тағы салмақты жаңалықтар бар. Мысалы, кванттық компьютерлердің дамуы, ғарыш туризмі, SpaceX, Blue Origin, блокчейн және криптовалюталар. Жауабым қанағаттандырса, видеоға лайк басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Айтпақшы, өзіңізді қызықтыратын сауалдарды пікір ретінде жазып қалдырсаңыз, келесі видеода мен оған жауап беретін боламын.